Айта кетейінші, Қазақстан Республикасының законодательствосында өзгеріс істеу керек та. Менің достарым бар ажырасқан мысалға. Бала шағасы әйелінде тұрады да, сен еще оған алимент төлейсің да. Ол анаумен тұрады мысалға бүкіл балаң. Мен айтамын да, бала жоқ, баланы бізге берсе алимент төлеуге болады да. Сен ойла, ол басқа еркекпен ана үйінде жатыр да, сен еще алимент төлейсің да. Қалай ол не ақшаны қақы жоғалтып отыр білмейсің. Неравенство да мысалға. Неге біз әйелге төлеуіміз керек? Ол бөтен еркекпен тұрады, сенің балаңмен еще да. Хочешь ребенка, воспитывай сама дегендей ғой. Баланы берсін, базар жоқ. А так мен неше түрлі әйелдерді білемін, 3 баласымен мысалға қаңғып бөтен еркекпен жатады, ана 3 бала үшін анадан алимент алып жатыр да. Мүмкін уақыт өтер, 5-6 айдан кейін өзі осознавать етіп хабарға шығуы мүмкін, бірақ қазірдің өзінде уже поздно да, 2 ай уақыт өтіп кетті. 2 айда не болып, не кетпеді дегендей ғой. Адамдар 15 минутта істеп істейтін затынша, күндіз даже. А мен 2 ай ойла, 2 ай 22 күн без вести болды, қайда болғанын білмеймін. 2 айда қайда болды, қалай мен уже қосылғанымен жүрек қабылдамайды деп ойлаймын. Ол адаммен ертең бір постельде жату маған противно. А так табысым жақсы, бұйыртса үйленеміз, обязательно үйленемін. Өмір бойы жалғыз болмайды ғой. Неше түрлі қыздар бар әлі. Может, қатысушы болып барып қалам даже. Бәрі мүмкін.